Өзге тақырыптар. Павлодар облысының құрметті азаматы, еңбек ардагері Махмет Демесіновтің өмір жолы өнеге атты жаңа кітабы жарық көрді. Облыстық кітапханадағы шараға зиялы қауым өкілдері мен оқырмандар жиналды. Толығырақ тілші материалынан көрейік. Махмет Демесінов ғасырға жуық өмірінде бар мен жоқты сезіп, сұрапыл соғыс жылдары мен бүгінгі азат елдің арайлы аспанын өз көзімен көріп келеді. Ол жас ұрпақтың ұлттық тәрбиесіне, салт пен дәстүрдің сақталуына үлес қосып, қоғам үшін аянбай еңбек етті. Абзақсақалдың осындай дүние шығарып, оны өсіп келе жатырған өрендерге алар ішінде өнегесі ки жерлерде қате кеткен жерлер болса, түзетуге, жол көрсетуге үлкен бір дүние деп ойлаймын. Аға, қаламыңыз жаңағы тоқтап қалмай, әрі қарай жаза беруіне шын жүректен тілектеспін. Өзі сіздей жасқа жетіп, және ақыл көрсетіп, оны қағаздың бетіне түсіріп, кітап қып шығарып отырғанның бұл екінің бірінің басына бұйыра бермейтін бақ деп ойлаймын. Абыз ақсақалдың өмір жолы өнеге атты жаңа кітабы мол қазынаға толы. Онда көз көргендер мен замандастар туралы, ыстық естеліктер, ел мен жер туралы мақалалар, өткен мен келешек туралы толғаныстар топтастырылған. Жүсіп баласұғаның айтқаны бар. Яғни өмірге келгеннен кейін өмір екі дүниенің арасында үш нәрсе керек деп. Үш нәрсенің біреуі игілікті іс, әзіз мінез. Екіншісі ұят, үшіншісі әділдік. Осы үшеуінен екі дүниеде жақсылық табасың деген. Міне сондықтан мақсатым менің сол игілікті істеген азаматтарды жарыққа шығару мақсатында осыларды жаздым. Бір үйдің баласы болғам жоқ сияқтымын, елдің санасы. Бір тонның жағасы болған жоқ сияқтымын, яғни елдің ағасы сияқтымын. Шараға зиялы қауым өкілдері мен өнер сүйер оқырман көп деп жиналды. Махмет Демесіновтің парасатты өмірі өскелең ұрпаққа үлгі өнеге екені анық. Қымбат Садық, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.